Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрдана. Бүгінгі видеода біз ең дәмді әрі тез дайындалатын 30 минутты ғана алатын керемет пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Бұл ең керемет рецепті міндетті түрде қолданыңыздар. Ұн, жұмыртқа, разрыхитель, майонез, қант және де миксер керек бар болғаны. Және де бірінші 5 жұмыртқаны жақсылап миксерлейміз. Одан кейін 150 грамм қант саламыз. Одан соң қайтадан жақсылап миксерлейміз. Одан соң майонезден бір ас қасық салсаңыздар жеткілікті. Одан кейін разрыхительден бір шай қасық саламыз. Одан кейін ұн саламыз. Ұнды өздеріңіздің қалағандарыңызша саласыздар, бірақ көп болып кетпесін. Енді осыны 180 градуста 30 минут көлемінде пісіріп аламыз. Және де піскеннен кейінгі түрі бізде осындай болады. Және де осындай пушистый болып, күшті болып көтеріледі. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Ең керемет, әрі тез дайындалатын күшті рецептісі. Сіздер үй жағдайында жасасаңыздар, бар ингредиенттерден дайындауға болады. Мінекей сіздерге суретін ұсындым. Міндетті түрде жасап көріңіздер, лайк басып тіркеліп кетіңіздер.